Ақпанның ақырын күттіп, ата-бабаларымыз ерекше ескерткен қауіпті айдан да өттік. Қыс таусылды өктем, жасқана енді көктем. Узын сары дейді қазақ, жуанның жыңышкеріп, жыңышкенің үзілер шағы. Малға да жанға да жайлы болғай. Амандықтарыңызды тілеймін, аптаның басты жаңалықтармен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тері. Түркиялық Фэмс Метал компаниясы Алматы облысында зауыт ашқысы бар. Заманауи нысан жылына 250 мыңға дейін газ электр тұрмыс қондырғыларын шығаруға қауқарлы. Еңбегіне қарай өнбегі. Қазақстанның құрметті сәулетшісі Қаби Баулықов Алматы облысының құрметті азаматы атанды. Нұр Отан партиясына 21 жыл салтанатты шара өтіп, партия белсенділері марапатталды. Жетісулық спортшылар жарады. 2019 жылы түрлі спорттық жарыстарда 2537 медаль жеңіп алды. 900-ден астамы алтын. Үйлері өртеніп, далада қалған 7 балалы отбасына жан-жақты көмек көрсетілді. Әкім тапсырмасымен үлкен жанұяға 5 бөлмелі баспанамен тұрмысқа қажетті жиһаз, дүние мүлік тарту етілді. Жетісулықтар еңбегінің жемісі. Ішкі нарықта отандық аққан тауқымы өсті. Әрі бағада жылдағыдан арзан. Қамданған қапы қалмай. Аудан қалаларда көктемге төтенше жағдайлардың алдын алуға дайындық шаралары жүріп жатыр. 2020 еріктілер жылы. Талдықорғанда біргеміз Жетісу фронт кеңсесі ашылды. Жарқын жаңалық, Түркиялық Фэмс Метал Холдингі Алматы облысында жаңа зауытын ашқысы бар. Аталған компания Түркия бойынша тұрмыстық газ және электротехникаларын өндіруде көшбасшы. Қуатты, тәулігіне 9 000 дана газ плиталары, тұмша пештер және ыс сорғыш қондырғылар өндіреді. Өнімдері 6 құрлықтағы 130 мемлекетке сатылады. Жаңа зауыттарын Қарасай ауданында салмақшы. Жергілікті билік қолдап жатса, қауырт қимылдап, осы күздақ іске қосқылары бар. Фэмс Метал Түркиядағы асүйге арналған газ және электрлі тұрмыстық техникалар шығаратын ірі зауыттың бірі. Іргетасы 1978 жылы Кайсеридегі индустриалдық аймақта құрылған. Қазір 7 өндірістік нысаны бар. Оның біреуі Стамбулда, алтауы Кайсери қаласында орналасқан. Өнімдеріміз халықаралық стандарттарға сай дейді. Қос тарап өкілдерінің кездесуінде өз жобалары жайлы таныстырған компания басшысы. Кайсери қаласында 250 мың шаршы метр жерде 175 мың шаршы метрлік жабық бір зауыттың өзінде 1750 адам жұмыс істейді. Бұл зауытта тұрмыстық тамақ пісіретін газ плитасын шығарамыз. 90-60-60 бұл өнімді әлемнің 6 құрлығында 130 мемлекетте экспорттаймыз. Инвесторлар өз өнімдерін Қазақстанда да шығармақшы. Ол үшін облыстағы Қарасай ауданын таңдапты. Жобаға сай Жармұхамбет ауылынан 12 гектар жер учаскесі берілген. Аудан әкімі Жандарбек Далабаевтың айтуынша, бұл аумақта қазір зауыттың алғашқы кезеңін іске қосуға мүмкіндік беретін құрылыс нысаны бар. Алдағы уақытта оның іргесін одан әрі кеңейтуге қолдау жасалады. Залоги 5 жылдан кейін уже последующий выкупом. Қазір еліміз үшін қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы аса маңызды. Бұған қоса облысқа газ тартылып, елді мекендерді газдандыру қарқынды жүріп жатыр. Өңірді газдандыруды басталғанда көгілдір отынмен қамту небәрі 9-10% болған. Биыл көрсеткішті 50%-ға жеткізбекпіз. Газы бар. Әрбір үйге сіздер шығаратын газ плиталары қажет болады. Осылай деген Амандық Ғаббасұлы жобаға қолдау көрсетуге әзір екендігін айтты. Өзімізде шыққан өнім жаңағы оборудование плита болу керек, халыққа керек зат. Өз жағымыздан мына ауданның әкіметі, біздің жігіттер, мен неге бақылауға алам, барлық көмекті, қолымыздан келген көмектің бәрін көрсетеміз. Жалпы газ және электр плиталарын өндіретін бұл жобаның құны 2 миллиард теңге. Сәтті іске асса, зауыт биылғы жылдың күзінде іске қосылмақ. Қуаты жылына 150 мыңнан 250 мың данаға дейін тауар шығаруға қауқарлы. Онда шамамен 500-дей жұмыс орны құрылады. Оның 200-і тұрақты жұмыс орны болады. Жазира Исаева, Жасұлан Шынкенже, Жетісу телеарнасы. Талап іс табыстылығы кепілі. Аптада облыс әкімі Амандық Баталып Талдықорғанда салынып жатқан студенттер үйі мен бассейн құрылысын тексерді. Қос нысан да маңызды. Алғашқысы 288 орындық білімгер жастар үшін әмбебап кешен. Алғашқы жобасын сәулетші Қаби Баулықовпен бірге өзі сызған еді. Табалдырығына дейін тексерді. Барғаны жақсы болыпты, өрескел кемшіліктерді анықтады, түзетуге тапсырма берді. Екіншісі жабық бассейн, бойы көтеріп, нобайы байқалып келеді. Оны да тексерді.
кәнігі құрылысшы, кезеңінде Алматыдағы республикалық оқушылар сарайындағы бассейнді салған. Сұйық шыныдан құйғанбыз, аса сапалы болып еді дейді. Мына нысанның да халықаралық талапқа сай болуын қадағалап жүр. Өз сөзімен айтсақ, уникальный жоба. Теңдессіз, барын салып жүр. Болашақта Талдықорғаннан суда жүзуден олимпиада чемпиондары шығарынан үміті зор. Жатақхана құрылысы өткен жылы сәуірде басталған. Тын бас медігер Астана құрылыс компаниясы. Берілу мерзімі жылжи-жылжи наурызға белгіленді. Жауаптылар салғырттығы мен құрылыс баяулығы себеп. Амандық Баталып студенттер үйі жобасын архитектор Қаби Баулықовпен бірге өзі сызған. Тын орындаушылар талабынан шықпай жатыр. Ғимараттың іші түгіл сыртындағы жұмыстарға көңілі толмады. Маңындағы аквапарк аумағын сатып алып абаттандыру жұмыстары басталуы тиіс болатын. Бұл мәселеде де олқылықтар көп. Бәрлігін тұрсындар, все занимаются этим общежитием, все суда ходите, слушай, ни один из вас не владеет ситуацией. Мына туралы мен он рет айтым совещанияда. Тебе сказала, я кем у города. Студенттер үйінің іші ғана емес, ауласы да өзгеше болуы тиіс. Нысан айналасындағы демалыс орындарына қойылатын орындық, тас төсегіштер мен жарық шамдардың барлығы сапалы болуы шарт. Осы орайда Амандық Баталып демалыс аймағына қойылатын сапалы құрылыс материалдарын іріктеді. Облыс басшысы нысандағы құрылысшылар саны аздығына кейіді. Я каждый день утром проезжаю. Я чтоб здесь видел, чтоб кипело здесь работа. С понедельника. Уже все, вот все, весна. Жатақхана 288 орындық толық заманауи үлгіде. Кескін келбеті көз тартады. Мұнда оқу, кинозалы, асхана, жаттығу бөлмелері мен кітапханалары болады. Алайда жұмыс барысында кемшіліктер бар. Мәселен, Амандық Ғаббасұлына жатын бөлмелердегі төсектер сапасы мүлде мұнамады. Дереу ауыстыруды талап етті. Я думал двухъярусный, как раз, думал, нет, что до такой степени. Что за вот это? Убирай его, чтоб не было. Не надо мне. Двухъярусный, я не думал, что вы такой поставили. Похоже, это поставили на кстати. Двухъярусный деген, ну не такой же. Переделывайте деревянный. Облыс әкімі Амандық Ғаббасұлы кино оқу залы студенттер асханасының да жай-күйін көрді. Бөлмелердің іші ашық түсте болуын тапсырды. Бастысы жөндеу жұмыстары уақытылы әрі сапалы бітуін талап етті. Безендіру жұмыстарын да назардан тыс қалдырмады. Вот туда вот қазақтың қызы, вот там на коне или что, там этот что, природу, там другая тема. Ну вначале мне покажите вот это эскиз. Что хотите нарисовать? Қысқасы, жатақхана құрылысы барысы әкімге ұнамады. Нақты нұсқау тапсырмалар берді. Орындалуын өз аптасына бір рет тексеретінін ескертті. Такой объект мы построили. Вот, вот. Давай, берись. Начинай. Мынаның бәрін дұрыстап, то, что я сейчас сказал, переделать. Эти кровати не пойдут. Не позор, слушай. Такое здание построить и благоустройство тоже. Никто не занимается. Мынаны мен өзім қолыммен сызып берген. Как можно такой объект строить? Жандарың ашымайды. Амандық Баталып Талдықорғандағы жабық кешендегі су бассейнінің құрылыс жұмыстарын да көзбен көрді. Халықаралық талаптарға сай спорт кешені құрылысы былтыр көктем айында басталған. Ал жоспар бойынша ел игілігіне биыл шілде айында қолданысқа берілмек. Жалпы жабық кешендегі су бассейнінің көлемі 4 гектарға жуық. Қазір бұл жер алып құрылыс алаңына айналған. Бүгінде құрылыс жұмыстарының 70% аяқталған. Жалпы бұл нысан Қазақстан былай тұрсын Азия құрлығында баламасы жоқ. Өйткені құрлықта теңдессіз бассейндердің бірі болары ақиқат. Я вот здесь буду смотреть вот уже. Хорошо? Я не говорю, базис есть базис. Вот, это профессионалы высшей степени. Но будет требование очень жестко. Елена Серікбайқызы, Жаслан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Еңбегіне қарай өнбегі. Аптада Қазақстан Республикасы Көркем Сурет Академиясының академигі Қазақстанның құрметті сәулетшісі Қаби Баулықов мерейлі 65 жасқа толды. Атаулы датасында айрықша құрметке ие болып, Алматы облысының құрметті азаматы атағымен марапатталды. Қаби Баядылұлы Баулықов Көксу ауданының тумасы, Алматы сәулет құрылыс институтының түлегі. Еңбек жолын Казгорстрой проект жобалау институтының Талдықорған қалалық филиалында архитектор
болып бастаған қызметтік өсу сатыларынан абыроймен өтіп, 2010-2015 жылдар аралығында Жетісудың бас қаласында бас сәулетші лауазымын атқарды. Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен 2014 жылы ерен еңбегі үшін медалімен, 2019 жылы құрмет орденімен марапатталған. Құрылыс саласындағы жалпы еңбек өтілі 48 жыл, оның ішінде 37 жыл архитекторлық қызметте тер төкті. Облыс әкімі Амандық Баталып Қаби Баулықовқа ұзақ өмір, шығармашылық шабыт тіледі. Елге жерге сіңірген еңбегін тізбеледі. Атап айтсақ, Монголияның Баян Өлгей қаласындағы 250 орындық мешітті, соның авторы Сирия Дамаск қаласындағы Әл-Фараби кесенесінің, Астанада Конгресс-холл ғимараты 5000 орындық, Талдықорған қаласының ипподромды бастағанбыз, аквапарк, Достық үйі, әкімшіліктер здесь везде он участвовал. Первоначальный автор парка жастар. Мына жердегі тұңғыш президентіміздің скверы, это его работа. Поэтому Қаби, мен өте қатты сыйлаймын сізді. Талантливый архитектор. Мына Талдықорған менің көз алдында өсті. Қаншама жұмыстар, еңбектер жасадық. Оның үстіне Амандық Қабашевке айтып жатырмын ғой жаңа. Мысалы, маған повезло деп, мұндай үлкен көлемде генплан дегендер, предетальный планировка дегендер ешқашанда 100% 100% іске асырыла алмайды аз уақыттың ішінде. Ал бұғысының арқасында, көмегінің арқасында, сол алдыға қарай ұмтылу арқасында өте көп жұмыстар жасалып жатыр, соған мен қуаныштымын. Әрине, Амандық Қабасовқа менің мына осынша еңбегімді көріп, сол бағалап жатқанына мыңда бір рахмет. Оғысыңды жолы болсын, көп қуаныш тілеймін. Өмір Мұхтар Шаханов жырлағандай жеңілімен ауырын, қайғысымен сауғын қатар тосады. Аптада Қазақстан Республикасының құрметті сәулетшісі Қазыбек Жарылғапов өмірден озды. Қазыбек Жанашұлы Жарылғапов киелі Қаратал өңірінің тумасы, Илья Репин атындағы Санкт-Петербург өнер академиясының түлегі. Еңбек жолын 1988 жылы Алматыда мемлекеттік жобалау институтында архитектор болып бастаған. 34 жыл үздіксіз қазақ сәулет өнері саласында еңбек етті. 40-тан аса мүсіннің авторы. Алматыдағы республика алаңында орнатылған тәуелсіздік монументі авторларының бірі. Қазақстан және Украина астаналарындағы Жамбыл Баба ескерткіштері, Алматы облысындағы Наурызбай Батыр Сүйімбай Аронұлы, Ләззат пен Ерболдың ескерткіштері осы Қазбек Жанашұлының еңбектері. Талдықорған қаласындағы орталық мешітті де жобалаған осы азамат болатын. Қазақ сәулет өнерінде өшпес із қалдырды. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, құрмет орденінің иегері. Тіршілік тұтамдап таусылады. Биыл Қазбек Жарылғапов тірі болғанында 58 жасқа толар еді. Облыс әкімі Амандық Баталып жетісулық тарапынан талантты тұлғаның туыстарына көңіл айтып, көмек көрсетті. Оның ел мен жер үшін жасаған еңбегі ешқашан ұмытылмайтындығын жеткізді. Нұр Отан партиясының құрылғанына 21 жыл. Елдегі бас партия басты саяси күш. Елбасының жетекшілігімен елімізді әлеуметтік экономикалық тұрғыда өсіріп өркендетуге күш салған құрылым. Жыл санап халық сенімі, құрметі артып келеді. Болашақ мақсат міндеттері де ауқымды. Аптада салтанатты жиын өтіп, сала белсенділері марапатталды. Дәл осы залда бүгінге дейін қаншама саяси жиын бас қосулар өтті. Бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ жолында маңызды қадамдар жасалды. Ал бүгінгі жиын әдеттегіден өзгерек. Түрлі тақырыптар сөз болып, мәселелер айтылатын алаңда мерекелік көңіл күйдің лебеседі. Өңірде түрлі сала тұтқасын ұстап жүрген жетісулық белсенді азаматтар арнайы шақыртылыпты. Бастайым жеткен жетістіктерді аймақ басшысы тізді. Елдің өркендеуі тәуелсіздікті нығайтудағы маңызды рөлін атап өтті. Нұр Отан партиясы елбасының биліктегі саяси тірегі ретінде бүкіл жауапкершілік салмағын сезіне отырып, өскелең ұрпақты ұлтжанды болуға шақырады. Қазақстанның гүлдену, мемлекеттің өркендеуі, ертеңгі күнге деген сенімінің нық ұялуы әрқайсымыздың ортақ мақсатымыз екені саяси доктринамызда баяндалған. Ел тәуелсіздігі халықтар арасындағы достық пен ынтымақты, бірлікті нығайтуға негіз болады.
Я 21 жыл тұтас бір дәуірге парапар. Баспартия құрылған 99 жылдан бастап, қоғамды бір арнаға тоғыстыру жолында келеді. Әубастан халықтың мүддесіне қызмет етуді таңдады, 21 жылда бұл бағыты өзгермеді. Нұротанға мүше болу әрбір қазақстандыққа жауапты абыройлы міндет. Бүгінде елдегі нұротандықтардың саны 1 миллионнан асады. Олардың 100 мыңы жетісулық. Қатары бүгінде тағы 10 адаммен толықты. Салтанатты жиында арнайы партиялық билет табысталып, жаңа мүшелері қалтқысыз қызмет етуге сөз берді. Мерекелік жиында тағы 20 азаматқа құрмет көрсетілді. Нұротанның елдегі ең ірі саяси күшке айналуына үлес қосып жүрген түрлі сала өкілдері облыс әкімінің алғыс хатын иеленді. Күндіз түні біз ыстық суық жұмысымыз дейлі, осында шақырғандарыңызға мыңда бір рахмет. Бүгін Амандық Баталұлы, облыс әкімі Амандық Баталұлынан алғыс хат алып отырмын. Рахмет көп-көп. Шара соңында өнерпаздар ән шырқап, салтанатты басқосудың сәнін келтірді. Камжат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бірінші наурыз еліміз үшін аса маңызды күн. Осыдан 25 жыл бұрын елімізде Қазақстан халқы ассамблеясы жұмысын бастаған еді. Жаңа саяси институт құру идеясын елбасы тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Назарбаев ұсынған болатын. Бүгінде ұйым ұлт пен ұлысты ұйыстырып, достықтың алтын діңгегіне айналды. Қазіргі таңда Қазақстанда 130-дан аса этнос өкілі мекен етеді. Ал қуғын-сүргін жылдарында кең байтақ қазақ жерін паналап, 1 200 000-нан аса түрлі ұлттың өкілі қоныс аударған болатын. Әрбірін шеттетпей бауырмал халқымыз жылы қабылдай білді. Бір үзім нанына дейін бөліп берді, бейбіт өмір сыйлады. Ұлттар достығының айғағы ретінде көктемнің алғашқы күні алғыс айту күні болып белгіленді. 2016 жылдан бастап дәл осы күні барша ұлттың баласы бір-біріне құрмет білдіреді. Қаратал өлкесінде алғыс айту күні биыл 5-ші жыл қатарынан тойланып отыр. Жылдағы дәстүрге сай мерекелік шараның алғашқысы Бастөбедегі қазақ халқына мың алғыс монументіне гүл шоқтарын қоюдан басталды. Ел арасында алғыс айту күнінің тарихы Алматы облысынан басталады деген пікірдің айтылуы тегіннен тегін емес. Өйткені еліміздегі ең алғашқы қазақ халқына мың алғыс монументі 2012 жылы Жетісу жеріндегі Бастөбе ауылында бой көтерген. Оны осындағы Корей ұлтының өкілдері тұрғызған тын тоталитарлық жүйенің өктемдігімен 1937 жылы қиыр шығыстан 20 мыңға жуық кәріс отбасы Жетісу өңіріне күштеп көшірілгені тарихтан белгілі. Ал Қаратал өңіріне 1 000-нан аса кәріс ұлты қоныс аударыпты. Мұнымен қоса неміс, шешен, күрт секілді өзге этнос өкілдері де осынан пана тауып, өсіп өнді, өркендеді. Сондықтан ұрпақтары мемлекет құраушы ұлтқа үнемі алғыс айтумен келеді. Біздің әкелеріміз, мамасы мұнда келген қазақтың семьясы көмектесті. Нан берді, сүт берді, құрт берді. Сосынген үй берді, и мында өсті. Сосынген біздің поколенсі мында үлкен поколение қазақтың мында монумент жасады. Қазақтың халқына мын алғыс. Өзге етнос өкілдері қазақ халқына айтар алғысы шексіз. Ризашылық ретінде облыстық кәріс этномәдени бірлестігі өскелең ұрпаққа кітап жазып, естелік қалдырмақ. Өйткені сонау қиын қыстау кезеңде күштеп жер аударылған өзге ұлт өкілдеріне халқымыз барымен бөлісіп, пана бола білген. Жатсынбай бауырына тартып, құшағын айқара ашқан. Сол себепті бірлестік мүшелері келешек ұрпаққа бауырмал қазақ халқының ұлттар арасындағы береке бірліктің үлгісін насихаттамақ. Барлық этностардың қазақ халқына өз аттарынан білдіріп жатқан алғыстарын қабылдай отырып, ол этнос өкілдерінің де осы қазақ жеріне, қазақ еліне сіңірген еңбектерін айтып өтпесек болмас. Мысалға осыдан 10 жыл бұрын Қызылағаш апаты орын алған кезде су тасқынында осы ассамблеяның мүшелері бірақ күнде жиналып, біз Қызылағаш ауылына спорт орталығын салып берейік, халыққа қызмет көрсету, монша салып берейік деп бірлесіп, сол құрылысты қолға алып бой көтерген болатын.
біздің облыстық Ведергебург неміс орталығы болса, мына Балқаштың осы оң жақ жағалауындағы жойылып кеткен сексеуілдің орны жүздеген гектар жерге сексеуілді өз қолдарымен сеуіп өсірді. Бастөбедегі қазақ халқына мың алғыс монументіне гүл шоуын қоюдан басталған мерекелік шара ары қарай Талдықорғанда жалғасты. Достық үйінде бірлігіміз жарасқан атты облыстық форумына ұласты. Мерейлі мереке алғыс айту күнінің мәні мен маңызын кеңінен түсіндіріп, ассамблея жұмысын қолдап, халыққа насихаттауда барынша үлес қосқан бірқатар бақ өкілдеріне құрмет көрсетілді. Сондай-ақ өңірдегі әртүрлі этнос өкілдері мен белсенді жастары марапатталды. Ал шара соңы өнерпаздардың концерттік бағдарламасымен жалғасты. Айта кетейік, жалпы Жетісу өңірі көп ұлтты аймақ. Бүгінде мұнда 105 ұлттың өкілдері достық қарым-қатынасты сақтап, береке бірлікте өмір сүріп келеді. Бір шаңырақ астында тату тәтті тірлік кешіп жатқан олар қазақ халқының қамқорлығы мен мейірбандығына алғыс айтудан шаршаған емес. Елена Серікбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы. Жетісулық спортшылар жарап тұр. 2019 жылы түрлі деңгейде өткен жарыстарда ұдайы топ жарып, жанкүйерлер үмітін ақтады. Қоржындарында 2537 медаль бар. Олардың 900-ден астамы алтын. Бұл да болса сөз жоқ, Алматы облысында спортқа жасалып жатқан жан-жақты қолдаудың арқасы. Саңлақ қыз жігіттеріміздің жеңіске деген ынта жігерімен маңдай терінің жемісі. Облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы өткен жылы жоғары көрсеткіштерімен қорытындылап отыр. Жерлестеріміз дүниежүзілік жарыстарда үздік нәтижелерге қол жеткізіп, көк туымызды биікте желбіретті. Былтыр бір елімізге еңбек сіңірген және 34 саңлақ халықаралық дәрежедегі спорт шебері атағын иеленді. Сонымен қатар 173 атлет спорт шебері болды. Мұның барлығы сала дамуына жасалған жергілікті биліктің қамқорлығының арқасы. 906 золотых торговый. Биыл жеңіп алған жүлделердің 906 медалі алтын болды. Бұл жасалып жатқан қолдаудың оң нәтижесі. Үмітті ақтап, осындай жетістікке жеткен сіздерге үлкен рахмет айтам. Амандық Баталов жиын барысында биыл жазда Жапонияда өтетін Токио олимпиадасына жолдама алған спортшылардың жетістігін атады. Айта кетейік, жерлестеріміздің қоржынында әзірге 6 лицензия бар. Бірінші болып дүбірлі жарысқа қатысу құқығына садақ атушыларымыз ел кетті. Құралайды көзге атқан мергендеріміз Ильфат Абдулин, Денис Ганкин және Санжар Мусаев командалық және жекелей сын бойынша ел намысын қорғамақ. Артынша грек-рим күресінің шебері Асхат Ділмұхамедов жолдамаға қол жеткізді. Күні кеше Түркияда спорттық жүрістен ұйымдастырылған халықаралық турнирде Айман Ратова қола жүлдегер атанды. Ол 20 шақырым қашықтықты 1 сағат 29 минут 29 секундта бағындырып, олимпиадалық нормативті орындады. Біріншіден қазақ елін үмітін ақтауға тырысамын. Ол үшін көп еңбек еттік, көп тер төктік, әлі де еңбек ету керек. Үлкен мақсатыма жетем деген үміттемін. Былтыр жетісулық үш зілтемірші ақышта жасөспірімдер арасында өткен әлем чемпионатында жеңімпаз атанды. Сайрамкез Ақмолда мен Сайхан Тайсуев және Ольга Пастухова өз салмақ дәрежесінде бірінші орын алып қана қоймай әлем рекордын жаңартты. Амандық Баталов джиу-джитсу спорты шеберлерінің де халықаралық аренадағы нәтижесін жоғары бағалады. Бұл тізімде Бексұлтан Талдыбаев, Анна Вадалазова және Любов Темникова қарсыластарын түгел жеңіп, еліміздің көк туын биікте желбіретті. Айта кетейік, олар Алматыдағы облыстық нөмірі бірінші балалар үйінің тәрбиеленушілері. Москвада 4 баламен шықтым. 4 баламен шыққан кезде мен өз барлық күшімді қолыма алып, оларды жеңіп шықтым. Жетістіктерім өте көп. Мен алдағы уақытта осы Қазақстанның туын желбіреткім келеді. Бүгін облыс әкімі қолдау көрсетті, бізге сыйлық берді. Біз қуаныштымыз. Жасөспірімдердің бұл үздік нәтижесі өңірдегі спорт кешендерінің қол жетімді болуымен байланысты, дейді сарапшылар. Қазіргі күні облыс көлемінде жалпы саны 3,5 мыңнан аса спорттық құрылым халыққа тегін қызмет көрсетуде. Келер жылға дейін тағы 7 дене шынықтыру сауықтыру кешені пайдалануға берілмек. Сонымен қатар олимпиадалық стандартқа сай бассейннің құрылысы да аяқталмақ. Облыс әкімінің тікелей қолдауымен 108 үздік спортшыға айлық ақы төленіп келеді. Еңбегінің жемісі осындай кезде бағалап, облыс әкімі өзі қолдау көрсетіп жатқан ол бапкерлер үшін де, біздің дайындалып жатқан спортшылар үшін де үлкен маңыз зор жаңағы шаруаның бірі деп айтуға болады.
Биыл облысымыздың жетсу әйелдер волейбол командасы ел біріншілігінде алдына жан салмай келеді. Қазақстанның 7 мәрте чемпионы мен кубогының егері осы маусымда да бас жүлдені жеңіп алуды жоспарлап отыр. Сонымен қатар дзюдошылар мен боксшылар және шық шекпе-жек өнерінің өрендері де елішілік бәсеке мен жаһандық жарыста намысты қолдан бермейміз дейді. Алматы облысының әкіміне Амандықовашұлы Баталовқа алғысым шексіз. Себебі осындай жас балаларға бұл мотивация деп ойлаймын. Олимпиада жылы үмітіміз өте көп, сондықтан бәріміз ойымыз сол. Олимпиадаға көбірек лицензия түп және де олимпиададан алтын алсақ па деген ойдамыз. Келелі кездесуде ел абыройын арттырып жүрген үздіктерге облыс әкімі жылы лебізін білдірді. Барлығына сый құрмет көрсетіп, алғыс хатымен марапаттады. Елді саламатты өмір салтын ұстануға шақырып, бұқаралық спортты дамытуға атсалысқан тілшілер қауымы да назардан тыс қалған жоқ. Оларға да ақшалай сертификаттар табыс етілді. Еңбегіміз еленіп, облыс әкімі Амандық Баталов өз қабылдап, құттықтап, марапатқа ие болып жатырмыз. Үлкен рахмет осы. Бұндай марапаттарға ие болып жатқанымыз алдағы уақытта да жақсы жұмыстар істеуге, ынталандыруға өз септігін тигізеді деп ойлаймын. Екі сағатқа созылған мерекелік жиын әр қатысушының көңіліне жылу сыйлап қанаттандырғаны анық. Спортшылардың биылғы басты жоспары Токио олимпиадасына жолдама алып, жүлдеге қол жеткізу. Жарқын Нұрланұлы, Жасұлан Шымкенже, жетсу телеарнасы. Күн күрт жылынып, қар көбесі біртіндеп сөгіле бастады. Үкімет көктемгі су тасқыны алдын алу бойынша кешенді шаралар қабылдатып жатыр. Асқар Маминге берілген ақпарға сәйкес 880 арнайы транспорт, 13,5 мың тонна жанар жағар май дайын. Оқыс жағдайлар бола қалса, тұрғындарды эвакуациялайтын 1700 қабылдау пункті белгіленген. Төтенше жағдайларға жауапты тұлғалар мәліметінше, республика бойынша жолдар бойынан 460 қауіпті аймақ, 66 көпір, 850 су өткізетін құбыр бақылауға алыныпты. Қауіпті кезеңге Алматы облысы сақадай сай отыр. Бұл мақсатқа 2 миллиард 100 миллион теңге бөлініпті. Амандық Баталов селекторлық кеңестен соң аймақ қауіпсіздігіне жауаптыларға нақты тапсырмалар берді. Талғар, Жамбыл, Панфилов, Алагөл аудандарын ерекше атады. Бартоғай, Күрті, Ағышқы су қоймалары деңгейін бақылауда ұстауды талап етті. Қараңдар, жарай ма? Но не расслабляйтесь. Мешкатара, другие дела, техника. Все, сразу же мобилизуйте, организация. Ну, если где-то по вот этим республиканским трассам, Ержан, посмотрите. Я на жақтан су келгенде, чтоб жиналып, су жерде озеро боп, через дорогу перелива не было. Түсіндің бе? Е. Перелив болса, сразу размыв пойдет. Начнет размывать и жол кетіп қалады. Ты вот селектор проведи. Хорошо. И самое главное сейчас, вот запрет в горы. Сейчас идет обильное таяние, ОКЦ это опасно, вот, почти шарат. Поэтому вот эти вот походы в горы, все это карандаш. Сақтанған сақтай, төтенше жағдайлар саласындағылар жер-жерде көктем 2020 оқу жаттығуларын өткізіп жатыр. Қамданған қапы қалмайды дейді облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашып. Аптада ол Талдықорғандағы дайындық барысын өзі тексеріп қайтты. Көктем 2020 жаттығуына барлық күштік құрылымдар мен атқарушы орган қызметкерлері тегіс жиналған. Бұл жерде түрлі төтенше жағдайға шығатын қолданыстағы техникалар мен арнайы қызметтер көрмесі де ұйымдастырылды. Ләззат Махатұлы әрбірімен жете танысып, аралап шықты. Штаб жұмысын көріп, бақылау пунктімен танысты. Қауіпті деген аймақтар көрсетілді. Если разрушение будет, значит, дамбы. Конечно, здесь у нас тоже вот дачное общество Алмалы и Ашыбулак здесь у нас. Биыл қала маңындағы су басу қаупы жоғары болып тұрған Сарыарқа мен Ашыбулақ саяжайлары, сондықтан да жаттығулар мен алдын алу шаралары осы жерде ұйымдастырылып отыр. Егер де күн күрт ысып, Қаратал өзені арнасынан асатын болса, ең бірінші осы үйлер су астында қалады. Мұндай жағдай болмау үшін 41 дана арнайы техника мен 124 адам жұмылдырылды. Оның мақсаты мына Сарыарқа саяжай қоғамында орналасқан жеке тұрғын үйлерді мына көктемді су басу қаупін азайту. Және мына облыс бойынша жалпы су тасқыны жағдай тұрақты. Қазіргі уақытта 2019 жылы облыс бойынша 7,5 шақырым
қорғау бөгеттер салынды. Сонымен қатар мына су тасқыны қаупі бар өзендерінің 19 шақырым арналары түзетіліп, жағалары күшейтілді. 2019 жылы облыс бойынша мұндай қауіпті деген аймақтар санаты 75 болса, осы жылы 35-ке азайған. Жалпы жаттығу барысында осы саяжай тұрғындарын эвакуациялау жұмыстары да атқарылды. Оларды 27-ші мектепте даярланған пунктте жеткізді. Онда құтқарылғандарға арнап, жатын орынмен ыстық тамақ, медициналық жәрдем кабинеттері жұмыс істеп тұр. Сонымен қатар қалалық әкімдік бұл жерге барлық мектеп директорларын жинап нұсқау берді. Алда жалда төтенше жағдай орын алса, дайын болуды тапсырды. Бүгінгі күні осы оқу-жаттығу шарасы аясында қосымша бүкіл қаланың орта мектеп директорларының қатысуымен қосымша бұл жерде семинар-тренинг өткізілген. Жалпы семинар-тренингтің тақырыбы жинақтау эвакуацияны пунктін ұйымдастыру, олардың жұмысын ұйымдастыру, тіркеу, анықтама бюролары бар, медициналық көмек көрсету жағынан, әлеуметтік психологиялық көмек көрсету, сонымен қатар эвакупункты қандай жағдай жасалу керек екенін түгелі түсіндірілді. Алдын алу жұмыстары Ащыбұлақ саяжайында да жалғасты. Бұл жерде көркейту мекемесінің жұмысшылары жотадан аққан судың арнасын бұрып, үйлерді су басу қаупін сейілтті. Алмат Хамид, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Қайғыны бөлсе азаят, аптада үйлері өртеніп далада қалған талғарлық Шенгелбаевтарға шұғыл көмек көрсетілді. Облыс әкімі тапсырмасымен жеті балалы жанұяға жергілікті кәсіпкерлер бірігіп 5 бөлмелі үй сыйлады. Жаман айтпай, жақсы жоқ, әр қиындықтың артында жылт етер бір қуаныштың келері ақиқат. Жеті бірдей баласын ерткен ата-анаға үйдің кілті табыс етіліп, бір сәтте 5 бөлмелі үйге ие болды. Талай жылдар баспана тауқыметін тартып, жалдамалы пәтерлерді жағалап жүрген жанұя жаңа қонысқа көшкендеріне әлі де сене алар емес біз дейді. Үй ұнады әйбет, жақсы. Қуанышымнан шын керек ішсең тегі аузыма келмей тұр тегі. 13 жыл жүрдім квартирада. Ағаларымыздың арқасы. Халықтың арқасы міне. Бәріңізге рахмет. Еске сала кетейік, Шенгелбаевтар отбасы тұрып жатқан жалдамалы пәтер 25 ақпан күні электр жарығы өтетін сымдардың тұйықталуынан өртеніп, жанұя баспанасыз қалған еді. Абырой болғанда апаттан ешкім зардап шекпеген. Бұл жағдайда облыс әкімі Амандық Баталов өз бақылауына алып, көмектесуге тапсырма берген болатын. Нәтижесінде Өркенет Construction компаниясы бұл қайғыға бейжай қарамай 10 миллион 600 мың теңгеге көп балалы отбасыға үй алып берді. Керек жарақтары мен жиһаздарын да тарту етті. Соңғы екі күнде осы ауылда үйлерді іздеп, сол он шақты үйлердің арасынан ең тәуір деген жан жағынан ауласы, үйдің сапасы осы үйді таңдап, соның барлығына ақшасын төлеп, жаңа семьяға осы кіріп жатқан жеті балалар бар екен кішкентай. Соларға тапсырдық, қолымыздан келсе жәрдем беруге дайынбыз. Сонымен қатар жаңа қонысқа ие болғандарға аудан жамағаты бірігіп қаржылай көмек көрсетті. Жалпы қазіргі таңда талғарда мыңға тарта көп балалы отбасы баспана кезегінде тұр. Амина Құдайберген, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Қант бағасы бұрынғыдан арзан. Байқадыңыздар ма? Былтыр осы уақытта ел бойынша орташа баға 248 теңге болатын. Биыл 198 теңге. Ал Талдықорғандағы ірі сауда нүктелерінде тіпті 161 теңгеден саудаланып жатыр. Бұл да болса қант өндірісін жандандырып жатқан жетісулықтардың еңбегінің жемісі. Саланы жаңғыртуға күш салған Амандық Баталов бастаған азаматтардың жеңісі. Өткен жылы өңірде 51 мың тонна ақ қант алынды. Мұнымен тоқтамақ емес. 2023 жылға қарай ішкі сұраныстың 70% жабу мақсат. Қазақстан алдағы 2 жылда өзін толық қантпен қамтамасыз етуі керек. Отандық өндірушілерге қойылып отырған басты талап осы. Үлкен міндет Алматы, Жамбыл облыстарына артылды. Тәтті өнімге деген сұраныстың 70% біздің өңір жабады. Бүгінгі күні елде қант өндірісімен 3 зауыт айналысады, оның екеуі Жетісу жерінде. Көксу қант зауыты өткен жыл 212 мың тонна тәтті түбір қабылдады. Одан 20 500 тонна қант қайнатып алынды. Өнімдері облысты толық қамтып отыр. Бұдан бөлек сұраныс шығыс, оңтүстік, солтүстік өңірлерден де артқан. Шекердің шектік бағасы 140-150 теңгеден саудаланған. Қанттың бағасына келсек, бағасы енді былтырғыға қарағанда биыл төмен болды. Биыл 140-тан
150 000 теңгеге дейін килограммын саттық. Былтыр 180 теңгеге дейін болған. Өзіміздің үлкен ірі қалаларға сол вагонмен соған алып кетіп жатады. Өзіміз және машинамен алатындар, ол осы өзіміздің облыста қалатын қанттар. Биылда да сол 250 000 тоннаға шықсақ деп ойлап отырмыз. Қазір отандық нарықта қанттың орташа бағасы 198 теңге. Салыстырып айтсақ, өткен жылы дәл осы уақытта құмшекер 248 теңгеден саудаланыпты. Сарапшы мамандар соңғы 2 айда бағада біршама өзгеріс болғанын айтады. Қаңтарда құмшекер келісі 206 теңгеден тұтынса, ақпанда 6%-ға төмендеген. Ал жалпы биылғы жылдың 1-ші 90-ына белгіленген шектеулі құны 205 теңге. Тағда мына өткен қаңтар айында ақпан айымен салыстырғанда 6% төмендеді. 206 болса, ақпан айында, қаңтар айында қазір 198 қанттың бағасы. Иә, биылғы жылы. Үш жыл бойғы мониторингті көтеріп қарағанда, бізде маусым айы, шілде айларында қанттың бағасы 260-240 теңге дейін барады. Өйткені сол уақытта бізде бәріптер варенье қайнатады, сондай уақыттарда қанттың бағасы өседі. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік болғасын қантқа қашанда сұраныс жоғары. Отандық өнім тұрған сөреден адам қарасы арылған емес. Тұрғындар пікірінше дүкендерде баға әртүрлі. Ірі сауда орталықтарында арзандау болса, шаһар сыртында сәл қымбатырақ. Бағасы нормальный стоиш басқа жерде 230-да, мына жерде 165 теңге. Е? Басқа жердің бәрі 230 сондайдан магазиндер бар. Бізде 165 теңгеден жақсы. Біз қазір қаладағы көтерме сауда кешендерінің біріндеміз. Мұнда өзіміздің ақсу қант зауытының өнімі, яғни құмшекер келісі 160 теңгеден саудаланып жатыр. Ал 50 келілік бір қабы 8000 теңге. Бағаның негізсіз өсіп кетпеуін облыстық тұрақтандыру қоры назарында. Өткен жылы мекеме тауар өндірушілермен 200-ден аса келісім шарт жасаған. Нәтижесінде 1170 тонна қант сатып алыныпты. Бүгінгі күні оның 560 тоннасы әлеуметтік дүкендерге жеткізілді. Қоймада әлі де тәтті өнім бар, қымбатшылыққа алаңдауға негіз жоқ дейді мамандар. Қазіргі таңда тұрақтандыру қорының қоймасында 610 тонна қант бар. Ол келісіне 190 теңгеден өткізіледі. Бұл жалпы өңірді қамтамасыз ету үшін жеткілікті көлем болып табылады және алаңдауға негіз жоқ. Аталмыш өнімді тұрақтандыру қорының қоймаларынан, сонымен бірге Талғырғын қаласының коммуналдық базарынан, сонымен қатар әлеуметтік бағытталған дүкендерден сатып алуға болады. Қазіргі таңда біз Талдырған қаласын және Өтінай ауылының 4 дүкенімен агенттік келісім жасалдық. Сол келісім аясында қант өнімі белгілеген баға бойынша сатылады. Жалпы қант өндірісінде отандық өндірушілер нарықтың 41%-ын ғана қамтып отыр. Өткен маусымда республика бойынша 225 мың тонна шекер шығарған. Көрсеткіш алдыңғы жылмен салыстырғанда біршама өскен десе де, әлі де болса тәтті өнім шығару ісін өркендету қажет. Елде 7 қант зауыты бар, оның 3-і ғана бүгінде жұмыс істеп тұр. Тоқтап тұрған 4-ін қайта жаңғырту үкімет алдында тұрған үлкен міндеттің бірі. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Алдағы 2 жылда өңірімізде 8000-нан аса адамды жұмыспен қамту көзделген, 4000-нан астамы кәсіптік оқытуға жіберіледі. Тағы 788-іне бизнес идеяларын іске асыруға грант беріледі. Әлеуметін көтеруге бағытталған шаралар мемлекеттік еңбек бағдарламасы шеңберінде жүзеге асады. Аптада бастаманы өңірде жүргізу барысы арнайы комиссияның кезекті отырысында талқыланды. Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов селекторлық жиын өткізіп, Текелі, Ақсу, Алакөл, Сарқан аудандарының жоспарларын тыңдады. Бағдарламаның бірінші бағыты бойынша жыл басынан осы үш ауданнан 75 адам қысқа мерзімді оқуға жіберілген. Олар 2 айдың ішінде машинист, автогрейдер сынды техникалық мамандықтарды меңгеріп шығады. Кейін City Construction жол құрылыс компаниясына жұмысқа тартылады. Айта кетсек, 1 наурыздан бастап тағы да 100 адам қосымша оқуға жіберіледі. Мемлекеттік білім беру тапсырысы бойынша жыл сайын 1535 мамандарды оқыту үшін 308 миллион 400 мың теңге қарастырылған. Аудандық қалалық комиссияның шешімен әр белді мекенде техникалық және кәсіптік білім бар кадрлар даярлау үміткерлер тізімін қалыптастыру бойынша 20 мобильдік топ құрылған. Оқу орындары 77 мамандық құрылыс, машина, технология және жабдықтау, техникалық, педагогикалық, заңгерлік, экономикалық және медициналық бағыттарда кәсіптік білім беруде.
Халықты нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы нақты нәтижелер беруде. Мәселен, Алматы облысында бұл бағдарламамен 6%-дық жеңілдетілген несие алып, кәсіп бастаушылардың қатары көбейіп келеді. Амантай Медетбеков екінші топтағы мүгедек, бірақ мемлекет қолдауын тиімді пайдаланып, өткен жылы өз кәсібін дамытуға қадам жасады. 4 миллион теңге шағын несие алып, 14 бас сауын сиыр сатып алыпты. Қазір алды төлдеп жатыр. Мынау ең үлкені 2-7 болды мынаған. Уже жем мен шөп ақырындап жейді. Сол мал басын көбейтіп, сол осы шаруамен айналыссам деген ойым бар. Сол семьямызбенен енді сауын аппаратына заказ беріп қойдық. Жаңа қазір интернетте бәрі бар ғой. Сол сауын аппаратын алып, бала шағаны асырап, сол бекер отырғаннан гөрі сол шаруаменен айналыссам ба деген ойым бар. Қожалығы иесі 2016 жылда шағын несие алыпты, бірақ ол кезде бордақыланған 23 бас зенгі баба төлін өсіруді жөн көрген. Ол кезде 4 жылға алған несиесін уақытынан бұрын төлеп тастаған. Ал биыл 6,5 жылға алған. Шағын несиенің тиімділігінің арқасында осы жолғы қарызында уақытынан бұрын жапсам дейді. 6,1%-мен берді. Несиені өте жағы тиімді деп өзім ойлаймын. Өйткені 16 жылда алған уақытта жаман болған жоқпыз. Өте жағы жеңіл пайыз, 6,1 деген бұл мал деген өзін өз ақтайды. Енді бір алланың қалауы менен бәрі жасалады ғой. Жалпы Алматы облысында 67 мыңнан аса мүмкіндігі шектеулі азамат бар. Соның тек 43 мыңға жуыға еңбекке жарамды. Былтыр 903 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Сондай-ақ 74 адам шағын несие алды. Тағы 78 жеке тұлғаға жаңа бизнес идеяларды дамытуға қайтарымсыз 100 және 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде грант бөлінді. 2019 жылы ерекше қажеттілігі бар адамдарды шағын несиемен қамтамасыз етуге 250 миллион теңге қаржы бағытталды. Биылғы жылға да жоспарлар ауқымды. 2020 жылы мүмкіндігі шектеулі азаматтар цифрлық фабрика ретінде 770 орынды құрайтын жұмыс орны ашылайын деп отыр. Яғни архив. Оның ішінде 10%, яғни 77 жұмыс орны бұл мүмкіндігі шектеулі азаматтарға арналған. 2020 жылға құрған пландарымыз ретінде бұл 32 грант болса, 68-і оның ішінде шағын несие болып саналады. Яғни шағын несиені алғанда әрбір адамдар өзінің жаңа бизнес идеясы туындаған кезде алуы мүмкін. Облыста жоспарға сай биыл 1270 мүмкіндігі шектеулі азамат жұмыспен қамтамасыз етілуі тиіс. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 367 адамға көп. Қазірдің өзінде жыл басынан бері 20 адам тұрақты жұмыс тапқан. Рахат Рахымжанов, Жаслан Шынгенже, Жетісу арнасы. Талдықорғанда ескірген киім-кешектерді және ыдыс-аяқ тұрмысқа қажетті заттар мен ойыншықтарды қабылдайтын орталық бар. Ол Қаратал шағын ауданындағы Жігер қоғамдық бірлестігі. Қайырымдылық мақсатта жұмыс істейтін ұйым қала тұрғындарынан қолданыста болған заттарды алып қайта өңдеп, жағдайы жоқ жанұяларға тегін таратады. Төрайымы Ажар Қыдыралина бірнеше мүмкіндігі шектеулі жанға жұмыс та беріп отыр. Болашақ жоспарлары тіпті ауқымды, тек билік қолдау танытса болғаны. Иә, бұл Жігер қоғамдық бірлестігінің төрағасы Ажар Қыдыралинаның облыс әкімінің халық алдында есеп беру жиынындағы өтініші. Әлеуметтік кәсіпкер елімізде жоқ тоқыма өнімдерін қайта өңдейтін цех ашқысы бар. Алайда қолы қысқа. Талдықорғандық кәсіпкердің бұл ұсыныс жобасын аймақ басшысы қолдауға уәде етті. Очень много ко мне люди обращались, говорили, чтобы открыть в Талдықорғанде центр МПО. Тапсырма берді. Талдықорғанда давайте вот здесь вот где-то жер берейік, жақсы жерде красивый центр МПО построим. Амандық Ғаббасұлы цех ашу жұмысын кәсіпкерлік палатасына тапсырды. Егер жоба іске асса, Ажар Сыдықбекқызы 100-ге тарда мүмкіндігі шектеулі жанды жұмыспен қамтымақ. Сөйтіп қоғамдағы мүгедектер мен тұрмысы төмен отбасылардың жағдайын жақсартуға септеспек. Келушілер көп, мүмкіндігі шектеулі азаматшалардың келіп, мен сізден жұмыс жасағым келеді. Мен сіздермен бірге болғым келеді. Мен қоғамның ортасында болғым келеді. Үйде отырып, мына төрт қабырғада отырмай, мен елмен қатар жүргім келеді. Мені үйретіңіздерші дегенге, мен үйреткім келеді. Бірақ бізде отырған орнымыз тар.
Алмагүл Ахметова жигер қоғамдық орталының қызметкері. Ол бұл ұйымда 2019 жылдан бері жұмыс істейді. Айтуынша, тігін-тігу, пішу, безендіру жағына мүлде хабары болмаған. Бүгінде қолынан келмейтін ісі жоқ. Ұйым басшысы Ажар Сыдықбек қызына үлкен ризашылығын білдіреді. Алғаш келгенде бетінді қақпай, үйретіп, жігерлендірді дейді. Тігу жағын, моншақ жасау, солардың бәрін осында келіп үйрендім. Әріптестерімде білмеген жерлерімді үйретті, бәрін қазір жақсымын. Тігін жағында тігем, арасында моншақ та жасаймын. Қолымыздан келсе барлық жақсылықтар жасап жатырмыз. Талай жанды жігерлендірген Ажар Қыдыралина әлеуметтік кәсібін алғаш 2009 жылы бастаған. Бастапқыда 3 адам жұмыс істепті. Әлеуметтік топ 2016 жылға дейін талай қиындықты бастан өткереді. Сол жылдың мамыр айында орталық төрағасы бәріне де рахмет үшін қайырымдылық дүкенін ашады. Әлеуметтік дүкен қала тұрғындарынан киім-кешектен бастап ыдыс-аяқ, тұрмысқа қажетті заттар мен ойыншықтарға дейін қабылдайды. Оны орталық қызметкерлер жуып, қайта өңдеп жағдай жоқ жанұяларға тегін береді. Қазір Танда бұл дүкен жайлы көпшілік жақсы біледі. Күнделікті заттар кесе, соғырлым тұрғындар алып кетеді екен. Жалпы ісмерлердің қолынан қайта өңделген киімдер жаңа киімдерден еш айырмашылығы жоқ. Келушілер саны, мысалы, мына дүкенімізге келуші жыл бойына 370 семья келіп, 370 жанұя келіп, өз қызметтерін алып, осы жерден өздеріне керек заттарын алып, ризашылықтарын білдіріп кетіп жатады. Жігердің жемісті жұмысы бұл ғана емес. Ұйым төрағасы 2018 жылы облыстық әлеуметтік идеялар мен жобалар жәрмеңкесіне қатысып, әлеуметтік кір жуатын бөлме ашқан. Мұнда мүмкіндік шектеулі тұрмысы төмен отбасылардың киімдерін жуып, жыртылса тігіп, өтіктеп дайындап береді. Сонымен қатар орталық киім тігетін арнайы мамандарды да жұмыспен қамтыды. Бүгінде бұл шаруаның бас қасында 17 адам қызмет етеді. Оның 8-і тігінші, ал үйде жұмыс жасайтын тағы адам бар. Мүмкіндігі шектеулі 2 баланың анасы үйде отырып тігін тігеді. Өйткені ерекше күтімді қажет ететін жандарға қарайтын адам жоқ. Мүмкіндігі шектеулі балалардың аналары бар. Олар да балаларын тастап кете алмайды, жұмыссыз. Сондықтан тұрмыстар төмендіктер содан басталады деп ойлаймын өзім. Сондықтан ол кісілерге мен жаңағы ойын бөлмесін ашқым келеді. Балалары ойнасын, өздері жұмыс жасасын. Оларға да жұмысы ыңғайлы, балалары қараулы, өздерінің жұмыстары да істеліп жатады. Оның үстіне кішкене болса да қаражат бөлініп, кішкене жалақы алып жұмыс жасайды. Иә, Ажар Сыдықбекқызының арманы көп. Мақсаты әлеуметтік көмек түрлерін көптеп көбейту. Сөйтіп, қоғамдағы мүмкіндігі шектеулі жандар мен тұрмысы төмен отбасылардың жағдайын жақсарту. Бұл істе оған тек жомарт жандардың қолдауы ауадай қажет. Елдана Серікбайқызы, Нұржан Мұханов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. 2020 еріктілер жылы аясында Алматы облысында сан игі жұмыстар атқарылып жатыр. Мәселен, аптада Талдықорғанда «Біргеміз Жетісу фронт» кеңсесі ашылды. Алматы облысы еріктілерінің бас қосар шаңырағы. Атап өтерлігі, бұл өңірлік штаб 12 ақпанда ел президенті Астанада тұсауын кескен республикалық кеңседен кейінгі аймақтар бойынша алғаш ашылған нысан. Біргеміз Жетісу. Бұл жетісулық жастардың еріктілер жылындағы ұраны. Кеңсеге кіргеннен бастап бірден жаңашылдық байқалады. Дизайны да безендірілуі жаңаша. Жыл иелерінің еркін жұмыс істеуіне бар жағдай жасалған. Бүгін фронт кеңсе өзінің алғашқы меймандарын да қабылдап үлгерді. Кеңсе ашық форматта қызмет көрсетеді. Жастар апта сайын азық-түлік қажетті заттарды қабылдап, көмекке мұқтаждарға үлестіріп отырады. Өз кезегінде қайырымдылық жасағысы келген, кез келген азамат осы жерден кеңес ала алады. Жерге жомарт жанды адамдар өздерінің киімдерін немесе азық-түліктерін келіп өткізіп, және де сол азық-түліктерін, киімдерін барлығын тізімін жасап, біз мұқтаж жандарға өзіміз апарып үлестіретін боламыз. Не болмаса, өздері келіп алса да болады кез келген уақытта. Фронт аясында, жаңа кеңсе аясында еріктілеріміз кезек-кезек жұмыс істейтін болады. Осы уақыттарында сондықтан да барлығы колл-центрда жаңа түгелдей қызмет көрсететін болады. 9 мен кешкі 6 жарымға дейін. Ақы дәметпей, қайтарымын күтпей ізгілікті іске асыққан жастар бұл жолы да белсенділік танытты. Қаладағы 20-дан аса отбасына барып, азық-түлік пен қажетті заттарын апарып берді. Айта кетсек, еріктілер жылындағы бастама мұнымен бітпейді. Алда облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасы 300-ден аса шара ұйымдастырмақ.
Еріклер жылы аясында бізде осы жылы 300-ге жуық іс-шараларымыз бар. Бұл жерде жаңда айтып айттым ғой, абаттандыру, жәнде қамқорлық көрсету, жәнде оқыту, жәнде бізде осы жастар қызмет көрсету орталығында, фронт офисі жанында заңды құқықтық жәнде қолдау көрсету. Жастарымыз жәнде құқықтық бір сұрақтарға жауап керек болатын болса, бізде заңгерлер осында жұмыс жасайтын болады. Жәндегі біз Ілияс Жансүгіровтің Жетісу мемлекеттік университетімен бірлесіп, осы ағылшын тілін оқытуға байланысты біз кабинет бөліп отырмыз. Камшат Мухамеджан, Қайрат Қастырғанов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Наурыз мерекелі де берекелі ай. Құтайтар, қуантар тұстары көп болғай. Жексенбіде жүздескенше.